қарағанды қаласында жолаушылар тасымалдау қызметінің сапасы сын көтермейді қоғамдық көлік жүргізушілері кондукторлар тарапынан көрсетілетін мәдениетсіздіктен бөлек тұрғындардың қолайлығы үшін жағдай жасалмаған облыс әкімі ерлан қошанов дүйсенбілік аппарат жиында шақар башысы нұрлан ескерту жасап мәселені шешуге бір ай уақыт берді сондай ақ жиында аймақ басшысы әлеуметтік дүкендер санын арттыру керек екендігін ескертті бірнеше басшыға ескерту айтқан ерлан Жақанылы берілген тапсырмалардың уақытылы орындалуын талап етті ерлан қошанов аппараттық жиынның әлқисасын қала ішілік жолаушылар тасымалдау мәселесінен бастады екі апта бұрын арнайы ұйымдастырылған тексеріс қорытындысы бойынша халыққа қызмет көрсететін қоғамдық көлік жұмысының төмен деңгейде ұйымдастырылғаны анықталды мемлекеттік тапсырыс бойынша қызмет сұнуға міндетті автобустардың тең жартысы жұмыстарын өз көлемінде атқармайды осы және басқа да кемшіліктерді айтқан аймақ қала әкіміне ескерту жасады по этому вопросу я делаю замечания осы мәселе бойынша қала әкіміне ескерту жариялаймын осы жұмыстың тыңғылықты атқарылуына жауап беретін орынбасарлар тәртіптік жазаға беріңіз қаладағы мен мүлдем жұмыс жасамайсыңдар тәртіп мүлдем жоқ әркім ойына келгенін жасап отыр жолаушыларды автобусқа мінгізіп алып қалай болса солай көлікті тізгіндейді бұл деген сұмдық қой сондықтан автопарк жұмысшыларын жинап түсіндіру жұмыстарын жасаңыздар сізге бір ай уақыт беремін осы мерзім ішінде бәрін ретке келтіретін болыңыз облыс әкімі мемлекеттік тапсырыс келісімінде көрсетілген көлік саны толығымен бағыттары бойынша жолға шықпайтындарын айтады кесірінен қоғамдық көлік жетіспей халыққа қолайсыздық тудыруда ерлан қошанов тым құрығанда аялдамаларға автобустардың жүру кестесін орнатып жүру аралығын қатаң сақтауды ұсынды жолаушыларды тасымалдайтын көлік жүргізушілерінің жолда жүру және қызмет көрсету мәдениетін де дұрыстауын тапсырды Месяц чтоб вы организовали қаланың кез келген тұрғындарымен кездесіп қалсам осы автобустардың жүрісін келіп кету кестесінің дұрыс еместігін жүргізушілердің дөрекілігін жиі айтады сондықтан бір ай мерзім ішінде жолаушыларды сапалы дұрыс тасымалдауды қадағалаңыз бәрі ретке келетін болсын жиын барысында қозғалған келесі бір мәселе ауыздықсыз кеткен азық түлік бағасы ерлан қошанов жауапты тұлғаларға дүкендер мен базарға барып қажетті азық түлік түрлерінің қанша теңгеден сатылып жатқанын бақылап шығуды тапсырды зейнеткерлер мен қоғамның аз қамтылған топтарына жетімді ету үшін арзан бағамен сататын әлеуметтік дүкендердің санын арттыру керектігін мәлімдеді по ценам также мы бағалар бойынша айтарым жеміс көкөністердің бағасы маусым айында тек 16 пайыз ғарзандаған арзандаған сондай ақ азық түлік бағасын бақылаңдар дүкендерге барыңдар қараңдар жұмыс жасаңдар алдында айтылған істерің өз нәтижесін беріп жатқан жоқ сол себепті жұмыстарыңды тиянақтап атқарыңдар әлеуметтік павильондарды ашу мәселесін шешіңдер жиын соңында аймақ басшысы ерлан қошанов айтылған түйткілді мәселелердің барлығын берілген уақыттың ішінде орындауын талап етті сондай ақ бір ай мерзімнен соң аталмыш мәселелер турасында жасалған жұмыстардың нәтижесін қайтадан талқылайтындығын ескертті анар қанатқызы жақсылық мақұлбеков дастан шанин бірінші қарағанды телеарнасы